достар, бүгін біз ине деген сөзді талдайтын боламыз. Ине деген сөз не деген сұраққа жауап береді. Ол зат есім, себебі заттың атауын білдіріп тұр. Құрамына қарай дара, себебі бір түбірден құралып тұр. Жасау жолына қарай негізгі, себебі ары қарай бөлшектеуге келмейтін түбір. Мағынасына қарай деректі, себебі біз оны көзбен көріп, қолмен ұстай аламыз. Жалпы, себебі жалпы ұғым атауы. Жансыз, себебі ол тіршілік иесі емес. Бүгін біз жапырақ деген сөзге талдау жасаймыз. Ол не деген сұраққа жауап береді. Ол зат есім, себебі заттың атауын білдіріп тұр. Құрамына қарай дара, себебі ол бір түбірден құралып тұр. Жалпы, себебі ол жалпы ұғым атауы. Ол деректі, мағынасына қарай деректі, себебі көзбен көріп, қолмен ұстай аламыз. Жанды, себебі ол тіршілік ете алады. Сәлем достар, бүгін біз ауылдас деген сөзге талдайтын боламыз. Бұның сұрағы кім? Зат есім болады. Себебі ол заттың атауын білдіріп тұр. Құрамына қарай дара. Себебі ол бір сөзден құралып тұр. Жасау жолына қарай туынды болады, себебі ол даш жұрнағы арқылы жаңа ұғым беріп тұр. Атауына қарай жалпы. Атауына қарай жалпы, себебі ол жалпы ұғым беріп тұр. Мағынасына қарай деректі. Себебі ол көзбен көріп, қолмен ұстай аламыз. Себебі ол тіршілік иесі. Сәлем достар, бүгін біз ұшқыш деген сөзді талдайтын боламыз. Ұшқыш деген сөз кім деген сұраққа жауап береді. Зат есім, себебі заттың атауын білдіріп тұр. Құрамына қарай дара, себебі ол бір сөзден құралып тұр. Жасау жолына қарай туынды, себебі қыш жұрнағы жалғанып тұр. Атауына қарай жалпы, себебі жалпы ұғым атауы. Мағынасына қарай деректі, себебі біз оны қолмен ұстап көре аламыз. Жанды, себебі тіршілік иесі. Сау болыңдар достар. Біз бүгін тасбақа деген сөзге талдау жасаймыз. Оның сұрағы не болады? Олай болса, ол зат есім. Себебі заттың атауын білдіріп тұр. Құрамына қарай күрделі. Себебі екі сөзден жасалып тұр. Жасалу жолына қарай туынды. Себебі
екі сөздің бірігуі арқылы жаңа ұғым пайда болыпты. Мағынасына қарай зерікті. Себебі оны көзбен көріп қолмен ұстай аламыз. Жалпы. Себебі жалпы ұғым атауы. Жанды. Себебі оны ол тіршілік иесі.